Сондай-ақ, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы тек қуаныштың көз жасы емес. Сол кездегі жас өрімдердің қыршынан үзілген өмірі көңілге мұң түсіреді. Потанин атындағы тарихи өлкетану мұражайында бүгінгі тәуелсіз елді сыйлаған қаһармандардың құрметіне көрме ашылды. 90-сыздары көрмесінде 20-шы ғасырдан 80-ші жылдарындағы Алматы қаласының Брежнев атындағы аланы, саяси тәуелсіздікті талап еткен ұрандармен тұрған Ербол Спатаев, Сабира Мұхамеджанова, Кенжегүл Молданазарова, Қайрат Рысқұлбеков, Мұрсақұл Әбдіқұлов, Ләззат Асанова және Павлодар өлкесінің қаһармандары жайлы ақпарат беретін фотосуреттер, кітаптар және жеке мұрағат құжаттары ұсынылды. Сол кездегі өрімдей жастардың қыстың суығында алаңға шығып, орталық комитеттің қате шешіміне қарсы тұрып, тек қана біздің елдігіміз бүкіл қазақ халқының намысын қорғады. Қазақ ұлы намысы болды. 90 оқиғасын айтқан кезде міндетті түрде көз алдыңызға сол күнгі аяздың суығында балалардың жаңағы ішкі әскерлердің бізге қарсы қолданған орысша айтқанда саперный лопата дейді. Сол сияқты мынау өрт сөндіруші машинелің су шашып, бәрімізді аяғымыздан тайдырып, теппілеп таяқтың астын алғанда, сонда да біз ешқашан өзіміздің мақсатымыздан өзіміз бетімізден қайтпадық. Сонымен қатар көрмеде Колбиннің кабинеті, театрландырылған көрінісі және 90 көтерілісі жөнінде «Алла жар», «Қызғыш құс» кинофильмдері көрсетіледі. Бұл іс-шарамыз нақты сценарий бойынша. Ең алғашқы 69-70 жылдары Павлодар өлкесінде ең алғашқы жастар ұйымына жастардың қозғалысын көтерілісін қозғай отыра 86 жылғы желтоқсан оқиғасына тарихын жалпылама насихаттау ету мақсатымен істеліп отырған жұмыс. Шараға 90-шылар қатысып, жиналған студенттерге сол кездегі ұлт үшін күрескен аяусыз кездерімен бөлісті. Талай қазақ қыздары мен жігіттерін алып кеткен 90 ызғары мәңгі есте сақталады. Ал бүгінгі жас ұрпақ үшін батырлар ерлігі өшпес үлгі. Көрме 16-шы желтоқсанға дейін жалғасады. Мөлдір Сағидолла, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.